алаяқтығы үшін бұрын сотты болған әйел тағы бір тұрғында сақтырып кетті ол түрмеде жазасын өтеп жатқан сағашық тұрғының інісінің жазасын жеңілдетіп беремін деп мүн тенгесін алып ізін суытқан аталған фактіні полицейлер қазақстан республикасының қылмыстық кодексінің жүз тоқсаныншы бабы алаяқтық бойынша тіркеуге алды қылмысты ашу мақсатында полиция бөлімінің қызметкерлері жедел іздестіру жұмыстарын жүргізді нәтижесінде күдікті тәулік ішінде тұрғылықты жерінен қолға түсті ол отыз жастағы отыз жеті жастағы бұрын алаяқ бұұрын алаяқта болған үшін сотты болған жергілікті тұрғын екені анықталды белгілі болғандай ол күдікті әйел сотталған інісіне қорғаушы жалдап беремін деп алдап одан ақша алған ол олжа ақшасын өз қажеттілігіне жұмсап жіберген сондай ақ оның алаяқтық бойынша бұдан басқа бір жайтқа қатысы бар екені анықталды қазіргі таңда күдіктіге қатысты сотқа дейінгі тергеу амалдары жүргізілуде